Ырыгаш пулдыр, хаклыранда хакла юратна кураганымсем. Паяны бир шак загра тілінмелле чаплы уява буғындымыр. Шак уял кашни шинжынақ шудалықра пірре келет. Шавынба давыл кашни эдемжін пиде пілдершлі. Эдем бұрны жінчи ти паллы кунвыл, шуралны гун. Паян пурде юрадаган, тада хизеплеген Надежда Ивановна Никитина. Вылах анне, врендеген, юрыш, яндаш ушканын ердюшизінден піри, Анатолий Никитин композиторын савны мұжыры пирінбе бірле, хойынтеретле юбилей не балырдать. Надежда Ивановна шыпталып паян утмыл билік шылдылдарчы. Енженде ағал жинзем хызен жұраны күнезіне келде е ресторанда туставанба бірле юрлаза ташғаза иртереше бұлзан, пулдарулық шиннезем хызен юбилейзіне халықпа бірле уявлашы. Шагынбек тума сылдавда бұр. Мәжіндезен візем пурныш тұршыбе, пулдарулық ардине чун буянлығыбе, юрузембе сывызембе дулдарашы. Надежда Ивановна навара таван халық пурныш ураби, савынадып эспурдан, эптелейлі санба юнашар юруземжін пиде келіштерді. Надежда Ивановнан илемліде туйымлы сассыне булах, чуна тытканлаган тарын шуғышқы юрузем халықра аңғын сарлдиш. Мен сунашыға юбиляра шурағны гун. Паллах тималдан ширіп сывлық, ундан вара юрадуба телей, ырлықпа чун канлиге. Паян хигун шағзалра ырыда ожы сунымзем Надежда Ивановна пушешіне шылдыр шумыры еверекшевіш. И бір вара зерінбе юбиляр пирін валли хадырлене шыны парнезіне, илемлі юрызіне итлезе келені бір. Юратны күраганзем. Паян пирінбе бірле ЮТВ телеканал. Шак тарават кызыны жіне, паянги уявын чизумлы жініне юбиляра Надежда Ивановна тада унын юратын божырне Анатолий Никитича хизеплезек тенеде. Тұғылын ағы жібат бар. Юратны көрагансем. Надежда Ивановна саламлама сумлығына зем баян нумайын келсе житреш. Херле Чудай районын ендешлігін шумне Юрий Петрович Кудряшова, авангард ялгужалығын теп специалистне Херле Чудай уларға сиялі Галина Петровна Седовна, Чуваш республикин культурын тавадевештештенне Палдызывыжа Раиса Сарбине, Хыбар Хажатын генеральный директорне, теп редакторне Михаил Михайлович Орланова, унын шумне Дмитрий Андреевич Моисеева сені жіне хыбар майдадым. Тарғышын, мәзінетті болын, анышым сағыт селетпір. Бурнеде следующего жіне деп, қаназыне, тарғышын. Юратны көрағансем, саламсыма күріне бұшылар мүлі, камнан бұшылап бар. Алла ендер, Херле Чудай район ендершілген шумынден Юрий Петрович Кудряшовран, тарғышын. Хизепле Надежда Ивановна. Изр хитре, матур Чудай хере. Сире, тогда Анатолий Никитича. Хере Чудазень чавал ендешгин правление, шак тав жирвине шундран паратпар. Кунда ожас максим жирна. Ибір сире утмобилик шулдулар нәжбе самлатпар. Маллада пурнышыра аныжу, творчествора аныжу зунатпар. Бире шене юрузембе савандар
хал сирин юрзине юрлать, маладаны жу, телей, сунат бар. Кизепле Надежда Ивановна, сире юбилей я тебе ошын саламлат бар, пурнышыра телей, ворым гонжу, шемьере килешу сынат бар. Тавах ку Галина Петровна, керга juday пиги, пирень таван ял. Ендеж канамар пирень чиживых кюрже, ялда чи сумла шинзенжен пири. Ял бужалы хещенінже вой хурза эшлеген тип специалист, анадая бір тав зумахи галашын тавах паян жағында инжи жула кескетсе келдежен. Галина Петровна, чун жеререн, ебе паян хишагу явра, езір жағында болнышын, чынақта пиде савынадым. Табақ сирен. Халева размах Раиса Зарбине. Илемле, комыллы херарым, сыбайлы, пулдаруллы арым. Матурда шанжыклы анне, визеймен ырлықна занне. Эс аслы донлы врендюзе, тывадын үзім хыщын үзім. Юрладын шөпчік яверлей, ялан эс халықпа бірле. Шапна шыржывебек эс сардын, ак утмы билік шулдулдардын. Надежда, Надя, шанышпи, чун жеререн зана, ошпи. Шыржул теней хаваллын бурын, таванжын сархевелі бек курын. Саназават чаваш тенди, эс шүттенжен сүйми энди. Надежда Ивановна, эбіде сандегев нумаяқ булмас утмыл билік шулдулдардым, эбірзанба тандышсен, утмыл жул Иде жапла иртердімір, утмыл билік шулар, тада да жаплара иртеретпір. Хамын юбилейден ебі, хамын херік бірміш кенеге негілардым. Сана жақна юратса, чундан жеререн кезеплезе парнеледім. Тен Анатолий Пеберле, шене юруземде жүрадыр. Тавда бұлсаны. Тавах Раиса Васильевна, Жакымбек сума зуза сумла самаксем каланышын. Ибир Анатолий бе, чын делейлі жинзем десе жұтлат бар. Мен жит десесен, пирин чываш халы хевал. Талант сембе пуян. Безенжен пири чываш ятне, тенже жайне, шеклегени пирин юрат районда юратна сывыш Раиса Васильевна Сарби. Тавах тура пире сиренбек пулдарулы жинба эшлеме түр келмежен. Тада малашнеде пірле удасчы, творчество денжинже, шенеренде шене, сиреде үзімзем зунатып, тада пірле үзімзем тадақтывасчы берен. Тавақ паян пирбе бірле болнышын. Юбар издательство жүрдібе, Анатолий бе, Надежда Никитинзем педе нумай жылдуслы. Шамбада инде шак тарават ыстаны жинже, шак хаклыда пулдаруллы хыбар издательство жүрден эшченезем буринжен теленермар. Сымах Михаил Михайлович Арганова хыбар издательство жүрден генеральный директорне тархышын. Ада тип редакторне. Дорогая Депля Кураганзем, Хакла Надежда Ивановна, Антон Никитич Никитинзем, Сирим Баян Пидибузу Гуяв, Изерикстер Ожерба, Припадне Хизеплезе, Юраца, Салза, Пунышулебе, Нумажу Удадыр, Сире, Сак Пунышулебе, Преле, Юраца, Келештерзе Утма, Джураке Ведендезе Кандарай, Сирин Джурузене, Чаваштинджи, Пиде Ошин Джифанать, Хаклать, Езир, Пирин Халаха, Нумай, Лайх Джуре Кеве, Парнелене, Сирин Джурузем, Ялана Шунатла, Хватла, Синзене Пурдма, Хавгандарышы, Шакна, Паагизала Кинде Синземде Сиретбелеші. Сирин Никитинзен Журекеве Шалдары Эстадра Ялана Шуда, Жалда Будар, Инжанда Анзундер,
Малаштинде чываш халак незері, нумай жура кевелемеле булдыр, пардемеле булдыр. Пред бір изер бірен хыбар зачурдыңқларымызы тусызем. Хыбарда бірен шыбақ Анатолий Кичишпа он мождары бірге педехидре материал духры, педе ожа материал. Епін қалашын, хидеплі құраған зем, паян шағыдан қайзасын, келесетін хуларан келнезем, жадан келнезем, тунды гуын, күрех, пошталымба, тәлмоваскар, халечеді тапқыры бұрай. Хыбарба оңындыларымызден етлары хыбара сезальбе тұрыжыр. Хыбарда пұрдек кірігіна, хыбар негізлерізі некөз калашле, хыбадыры хыбар луазак нырра біренесі. Екетізіне бара пәдем үріне зунасы. Хыбар издательствен администрациян шағынбек чаплықезе худжы бұр. Екетізіне хыбар издательствен шағынбек худжыбе. Нардладымай жынды, тарғашы жынзабыр перен шағынбекезе худне. Сирен жаланақ тұван қалыға лайық жүрі көбе салынбала бұлдыр, ұдақ бұлдыр. Езір ератағанда да білеген, тілінмеле бұлдары журналист, паян ол Шамрық Хачадин редакторы мар, паян бұл хыбар издательство жүрден генеральный директорын теп редакторын шуме, Дмитрий Андреевич Моисеев, тарқашыны азымақ. Хизепле бұраған зем. Тада хизеплерен де хизепле хажат влаган зем. Сергей кундалараган зенчен чилайже хажат влаще. Концертсене жуище. Ебемен галашан баян хигун Надежда Иванова. Тада Анатолий Никитич Падель был засын ебер яланах. Чын чывашла галашат бар. Чын чывашла галашса, шунатланса, эметсене балардат бар. Шакна галас келейд. Мускавра бурынаган Елена Васильева теген осчах. Но моих полмайс кандидат диссертации отделения. Он давал таван чельге, а не сечебе гушна чельге гана. Менбур пожарганыран, депрессирен, стрессран, пиде ховар тухма пулышныне индерне. Аплабылзасын, ебесире мен галашан кураганзем, тада фулаганзем. Яланах эстрада концертчизине жүрер, яланах чаваш халах юрринейтлер. Анатолий Никитич кевелене зем везем, чын чывашлы зем. Чын чываш чунне анланза шерный зем, шалынбада везем, чыважа шыкленме, чыважа шине эметсембе шунатланма болышаще. Шалынбада хажат волар, чываш хажат зене волар, тада чываш концерт зене жүрер. Унчухне зерен, не хажанда пожарганмалы, кулянмалы самансем пульмеш. Тавах сире бурнеде. Надежда Ивановна Серевара, чурану бунба чунчеререн саламлас келейд. Педем ыррынес у нас келейд. И сирен чунырдан ырылық тапсадырад. Шак ырылық, шак залралараган, кашны кураганын чуни батне шидет. Шакна езер паян уявга жинче туйза еледерех. Тавах сире Надежда Ивановна, тада Антоний Никитич. Мананда өзіне кереш шақсымақсыне қалас келет. Табақ тұрра шағымбек маттур чываш шимнезем полный жын. Пирен пиде чурчевал, пиде пызык вой парзадырать пирен чываш халықне. Ебір пиде чурчебе, візен кыларзадыраган хажат журналебе, пиде тосла. Шамбада візенеман ырмиган михай зенеде, ана жуз у нас келет, мен жіндезесен, візем кашны келегерзе дуғашы, хайзен статьезем урла. Тавах чываш халығы жын, ырми, канми, эшлені жын, сире, шираужезіне, журналистсіне, писательзіне, поэтсіне, совышсіне. Тада телевидение войы біргеде қаласақ варас келет. Телевидение, радио войы пиде пызык. Веземде кашный гун, хайзен передачи зем, урла кашный келегерзе дуғашы. Хамыр халыға войхыват парашы, пирінбе візем, радио урла, телевидение урла калашса трашы. Радио рашлеген зенеде, хамырын ютова телевидениеде, онзыр бушне, тадақ чываш
телевидение бе, радио неде, эбир бізен бе тачы жегін зайшлет бір, ұрмиг анми, ана жузын атпыр зире. Таба баянхи, шак, пирин уява, пирбе бірле иртерме камал тонажын. Нагибатна, когда Хизепле Надежда Ивановна, Изир Юашки Вотра Манжан Пидешивых Туз Пузададыр, Асла Побегех. И бедезире баян сирин юбилей куни аджибе чунджилерен саламладып. Шами Пузадухре, баян телефон бада пірремеше безирим бада шыңырауы защитрем. Изир Бумамбузасан Анатолий Кичиштен Нихжанда Манзумасым Бедюрузем Жерметче. Умбекте Бумабутара Чамбеквиде. Чамбада Сирин Юрула ебе Анатолий Никитинада чунджире тавигалашын. Езир иксер, пиде нумай итре илемле, чапла юрзем, таван халық патнешидердер. Шак сирин черезин жень, тапсадараган иксельми пулдарулық шылгуйже нигижанда, ан киптер, малаллах юхсақтыдыр. Шак хитре жедіксем, палахынде сирин хитрелік пет аңға жаймашы. Шапла өде? Шамбада шак хитре жедіксем сирин жын. Шагынбек биде илемле үгерчек. Шагында темдерле десте бұр. Шүтшандалығын пөдем илемле дезі бұр. Сирин бұрнышта шаг үгерчек шинжібек. Яланақ мен өмір вешленеченек. Тірле деслен азамат кеберін шудалзадыдыр. Теле юрады оны шызірете бір бұд. Юраты бұраганзем. Халивара ебе шаксені жіне. Малалла концерта, уяу концертне, ерцебумашкан, Тимофеевсіне женешін. Тарғашын, візіне хал хизеплезе сцена женетінетпір. Эльвира Владимир Тимофеевсем сирен умра, тарғашын.